5-ші қыркүйекте соңғы науқасы сауығып шыққан Орал қалалық инфекциялық стационары жабылды. Үш айда мұнда 2,5 мың адам ем алған. Оларға жедел әрі сапалы медициналық қызмет көрсетуде дәрігерлер уақытпен санаспай еңбек етті. Қазір көпбейінді аурухана ретінде қайтадан қалыпты жұмыс режиміне көшті. 7-ші қыркүйектен бастап көпбейінді қалалық аурухана стационарлық медициналық көмек көрсетуі басталды. Яғни пациенттерге жоспар түрде, шұғыл түрде медициналық көмек көрсетіледі. Ал Атыраудағы облыстық перзентханада коронавирусқа шалдыққан соңғы науқас аман-есен босанып үйіне жіберілді. Бүгінде орталықтың провизорлық стационары бос тұр. Мұнда маусым айында қауіпті инфекцияны жұқтырған 50-ден астам жүкті әйел жатқан.